Бастапқы көріністе бізге Нью-Йорк қаласының Литли Италия ауданында тұратын Леон есімді италиялық келлер таныстырылады. Ол Тони есімді мафия басшысына жұмыс істейді. Ал Тони макарони компания атты дүкенді басқарады. Қазіргі кезде Леонға Фетти деген гангстерді Тонинің аумағына кірмеуге көндіру тапсырмасы берілді. Келесі көріністе Леон Феттиді қонақ үйден тауып, ресепшн қызметкерін оған келген хабарлауға мәжбүрлейді. Қауіпті сезген Фетти өз адамдарын ескертіп, олар лифттің сыртында тосып тұрады. Лифт есігі ашылған сәтте олар оқ жаудырады, бірақ өз адамдарын атып қалғандарын түсінеді. Осыдан кейін олар келлерді іздеп жан-жаққа тарайды. Қақтығыс басталып, кәсіби жауынгер Леон оларды бірінен соң бірін жояды. Ақырында ол Феттиді бір бөлмеге қамап, қалған адамдарын да өлтіреді. Қорыққан Фетти 911 нөміріне қоңырау шалады, бірақ сөйлей алмай тұрып, көлеңкеден шыққан Леон оның тамағына пышақ тақап, тұтқаны қоюға мәжбүрлейді. Амалы таусылған Фетти өмірін сақтау үшін көп ақша ұсынады, бірақ Леон бас тартып, оған біреуге қоңырау шалуды бұйырады. Телефонды Тони көтеріп, Феттиге қаладан кетуді талап етеді. Леон оның бұл хабарды түсінгеніне көз жеткізіп, кейін оны босатады. Кейін Леон азық-түлік сатып алып үйіне қайтады. Пәтеріне көтеріліп бара жатқанда баспалдақта жалғыз отырған, темекі шегіп тұрған 12 жасар Матильда Ландо есімді қызды көреді. Оның бетінде көгерген із бар екенін байқап, не болған сұрайды. Бірақ қыз велосипедтен құладым деп өтірік айтады. Шын мәнінде Матильда дәліздің арғы жағындағы пәтерде өзінің проблемалы отбасымен тұрады және әкесінен жиі таяқ жейді. Оның әкесі жемқор Д агенттеріне жұмыс істейді. Олар оған пәтерінде кокаин сақтауға ақша төлейді. Сол күні есірткі жоғалып жатқанын білген агенттер Матильданың әкесінің үйіне келеді. Малки есімді агент оны мойындатуға тырысады, бірақ әкесі кінәсіз екенін айтады. Олардың есірткіге тәуелді бастығы Норман оны ескеп көріп, сенетінін айтады. Бірақ бәрібір ертең түске дейін ұрыны табуды бұйырады. Леон мұның бәрін өз бөлмесінен естиді, бірақ араласпайды. Келесі күні таңертең Матильданың отбасы әдеттегі тіршілігімен айналысып жатады. Әкесі ұйықтап қалады, өгей шешесі жұмысқа дайындалады, әпкесі жаттығу жасап отырады, ал кішкентай інісі ойыншықтарымен ойнайды. Біраздан кейін ата-анасы ваннада отырғанда телефон шырылдайды. Матильда тұтқаны алып, мектептен қоңырау екенін біледі. Өзін анасы ретінде таныстырып, мектеп әкімшілігінен соңғы 2 аптада сабаққа келмеген туралы естиді. Олар түсініктеме талап етеді. Әйтпесе мектептен шығарамыз дейді. Матильда жауап ретінде ол өлді деп айтады. Ал Леон болса таңын әдеттегі істермен бастайды. Жаттығу жасап, гүлін суарады. Содан кейін үйден шығып кетеді. Ол жақын маңдағы театрға барып, сүйікті Джин Келли мюзиклдерін көреді. Қайтып келгенде ол Матильданы пәтерінің алдында мұрны қанып тұрған күйде көреді. Ол оған орамал береді, ал қыз оған сүт алып беруді ұсынады. Матильда дүкенде жүргенде Норман мен оның қарулы адамдары пәтерге басып кіреді. Норман мылтық алып, оның отбасы мүшелерін аяу ұстатады. Алдымен өгей шешесі мен әпкесін, содан кейін әкесін. Осы кезде кішкентай інісі төсектің астына тығылады. Норман адамдарынан бүкіл үйді тінтіп, кокаинді табуды бұйырады. Бір сәттік мүмкіндікті пайдаланып, Матильданың әкесі қаруын алып оқ атады. Қорыққан бала қашпақ болады, бірақ гангстерлердің оғынан қаза табады. Оқ дәрісі таусылған әкесі қашуға тырысқанда Норман оны атып өлтіреді. Көп ұзамай Матильда дүкеннен қайтып келіп, сырттан әкесінің мәйітін көреді. Ол бірден өз пәтеріне кірмей, Леонның есігін қағып, ішке кіргізуін өтінеді. Алғашында күмәндағанымен Леон ақырында есікті ашып, оны кіргізеді. Ол сақтық үшін қолында қару ұстап тұрады. Біраздан кейін гангстерлер кокаинді тауып кетіп қалады. Осы оқиғалардан кейін Леон қызға көңіл айтады. Матильда отбасы үшін емес, тек өте жақсы көрген кішкентай інісі үшін жылап отырған айтады. Оның қайғысын көрген Леон оны бала сияқты көңілдендіріп көруге тырысады. Және бұл сәтте шығып, қыздың жүзіне күлкі ұялайды. Кейін Леон оның баратын жері бар жоғын сұрайды, бірақ ол жоқ екенін айтады. Көп ұзамай Матильда Леонның келер екенін біліп қойып, одан өзінің қамқорлығына алып, үйретуін өтінеді. Өйткені ол інісінің өлімі үшін кек алғысы келеді. Өз кезегінде ол үй қызметшісі әрі мұғалім болуды ұсынады. Өйткені Леон сауатсыз сияқты көрінеді. Бірақ Леон оны тыңдамай ұйықтауды бұйырады. Келесі күні таңертең Матильда ұсынысын тағы да қайталайды. Бірақ Леон бұл жұмыстың қыз балаға лайық емес екенін айтып, бас тартады. Бұған жауап ретінде Матильда оның қаруын бірін алып, көгершіндерді атып түсіреді. Бұл Леонды таңғалдырады. Ақырында осы әрекет оны көндіріп, қызды жаттықтыруға келіседі. Сол күні кешке екеуі пәтерден шығып, қонақ үйге орналасады. Келген кезде ресепшн қызметкері Леоннан анкетаны толтыруды сұрайды. Оның оқида жазады алмайтын білген Матильда
оның орнына толтыруды өз мойнына алады. Келесі күннен бастап Леон қызды жаттықтыра бастайды. Алдымен ол оған мылтықты қалай қолдануды үйретіп, нысанадан қашықтық сақтаудың артықшылығын түсіндіреді. Содан кейін оны шатырға алып шығып, дұрыс позицияны табуға көмектеседі. Жаттығу үшін ол мылтықтың бояулы оқпен пейнтбол оқталған айтып, қалаған адамды атуға рұқсат береді. Нұсқау бойынша Матильда жүгіріп бара жатқан адамды атады, және оның алғашқы әрекеті сәтті шығады. Жаттығудың бір бөлігі ретінде Леон оған физикалық жаттығулар жасатады. Мысалы, пресс әрі сүт ішуге көндіреді. Тіпті қыздың өзі қаламаса да. Өз кезегінде Матильда Леонның тапсырмаларын орындап, бөлмені жинап, оған оқып жазуды үйретеді. Осы арада Матильда Леонның өсімдіктеріне ерекше қамқорлық жасайтынын байқайды. Ол бұл туралы айтқанда, Леон өсімдікті өзінің ең жақын досындай көретінін түсіндіреді. Өйткені ол сұрақ қоймайды және тамыр жоқ, дәл өз сияқты. Матильда егер шынымен жақсы көрсе, оны саябаққа отырғызу керек дейді. Уақыт өте келе екеуі бір-бірінің жанында болудан ләззат алып, арасында эмоционалды байланыс қалыптасады. Матильда Леонға сүйсіне қарап, біртіндеп оған ғашық бола бастайды. Ол сезімін жиі білдіреді, бірақ Леон оған жауап бермейді. Бір күні Леон Тонимен кездесуге барады. Тони осы жылдар бойы Леон тапқан ақшаны сақтап келген. Леон бұрын сауатсыз болғандықтан ақшаға мән бермеген, бірақ енді оған қажет сияқты. Тони оның өмірінде әйел пайда болған сезіп, сақ болуын ескертеді. Сонымен қатар ақшасының қауіпсіз екенін айтып, қажет кезде сұрауын айтады. Кетер алдында Тони оған жаңа тапсырма береді. Леон келіседі. Ал қонақ үйде Матильда ресепшн қызметкерімен сөйлесіп, Леонды әкесі емес, сүйіктісі деп таныстырады. Бұл ер адамды таңғалдырады. Келесі күні Леон тапсырмаға кетеді, ал Матильда бұрынғы пәтеріне айтады. Ол ішке жасырын кіріп, өз заттарын жинап алады. Сондай-ақ әкесінің жасырған ақшасын тауып алады. Дәл сол кезде біреулердің кіргенін естіп тығылады. Бұл Норман мен екі тергеуші болып шығады. Тергеушілер Норманнан болған жағдайды сұрайды, ал ол өзін қорғау болды деп өтірік айтады. Қысқа әңгімеден кейін олар кетеді, ал Матильда Норманды таксимен аңдиды. Көп ұзамай оның Д агенті екенін біледі. Кейінірек Матильда мультфильм көріп отырғанда Леон қолынан қанағы бұрылады. Ол душқа кірмек болғанда ресепшн қызметкері келіп, оларды қонақ үйден шығарып жібереді. Содан кейін олар басқа қонақ үйге орналасады. Леон душ қабылдап кеудесіндегі жарасын өзі тігіп алады. Одан кейін Матильда оған көп ақша ұсынып, інісін өлтіргендерді жоюды сұрайды. Бірақ Леон бас тартып, оған да мұны істеуге рұқсат бермейді. Ол кек алудың жақсы емес екенін айтып, адам өлтіргеннен кейін өмір мүлдем өзгеретінін түсіндіреді. Өз сөзін дәлелдеу үшін Матильда орыс рулеткасын ойнауды ұсынады. Егер жеңсе, кек алуға рұқсат алады. Леон оның жеңілетінін айтады, өйткені ол оқтың бар екенін естіген. Соған қарамастан қыз шүріппені бастады, бірақ Леон соңғы сәтте қаруды қағып жібереді. Осы оқиғадан кейін Леон Матильданы Тониге апарып, оны жұмысқа алуды сұрайды. Тони оның әлі бала екенін айтып, күмәнданады, бірақ Леон оны көндіреді. Содан кейін Леон Матильданы алғашқы тапсырмасына ертіп барады. Олар нысананың есігіне келеді, ал Матильда ер адамды есікті ашуға көндіреді. Есік ашылған сәтте Леон кіріп, оны толық тексереді. Кейін ер адамға қозғалмай тұруды бұйырып, Матильдаға дұрыс көздеуді үйретіп, оған пейнтболмен атуға мүмкіндік береді. Қысқа жаттығудан кейін Леон оны атып кетіп қалады. Осыдан бастап Леон мен Матильда бірге жұмыс істеп, бірдей тәсілмен бірнеше нысананы жояды. Бір кезде Леон нысананың қару дайындап жатқанын естіп, Матильданы тез арада қауіпсіз жерге тартады. Ол мұндай жағдайда граната қолдану керек екенін айтады да, оны ішке лақтырып, пәтерді жарып жібереді. Бір күні Леон Тониге қайта барып, бұрын соңды болмағандай қобалжулы көрінеді. Ол егер өзіне бірдеңе болса, барлық ақшасын Матильдаға беруді өтінеді. Тони келісіп, оған сенуге болатынын айтады. Кейін Леон келесі тапсырмасына дайындала бастайды. Бірақ бұл жолы оның ауқымы үлкен болғандықтан жалғыз баруды жөн көреді. Леон кеткенде Матильда үйде қалып, өсімдікке қарап, теледидар көріп, кек алу туралы ойлайды. Біраз ойланғаннан кейін ол бұл істі өз атқаруға бел болады. Содан кейін ол Леонның қаруларын сөмкесін толтырып, Норманды өлтіруге аттанады. Ол өзін жеткізуші қыз ретінде көрсетіп, Дея кеңсесіне кіріп алады да, біртіндеп ерлер дәретханасына жетеді. Сол жерде оны Норман тосып алып, сөмкені қоюды бұйырады. Ол қыздан оны кім жібергенін сұрайды, бірақ Матильда ешкімнің тапсырмасы емес, інісінің өлімі үшін кек алуға келген айтады. Олардың әңгімесін кенеттен Норманның адамдарының бірі бөліп, Малкидің өлгенін хабарлайды. Оны өлтірген Леон екені белгілі болады. Бұл жаңалық Норманды ашуландырады. Ол Матильданы уақытша кабинетке апаруды бұйырады. Леон пәтеріне қайтып келгенде Матильданың жоспары жазылған жазбаны тауып алады. Оның қауіпсіздігіне алаңдап, бірден Деян кеңсесіне барып, оны құтқарады. Жолда Норманның тағы екі адамын өлтіреді.
Сол түні Матильда Леонды азғыруға тырысады, бірақ ол оның әрекетін қабылдамайды. Оның орнына Леон өз өмір тарихын айтып береді. 18 жасында Италияда бай отбасына шыққан қызға ғашық болған, бірақ өзі кедей еді. Екеуі бірге қашпақ болғанда қыздың әкесі біліп қойып, ашумен қызын өлтіреді. Кек алу үшін Леон әкесін өлтіріп, Нью-Йоркке қашып кетеді. Сол жерде Тонимен танысып, оған жұмыс істей бастайды. Кешке қарай Норман адамдармен бірге Тониге келеді. Ол бір италиялық киллердің оның адамдарын өлтіріп жүргеніне ашулы екенін айтады, және оны табуды қалайды. Тониның отбасын кепілге алғандықтан ол амалсыздан Леонның қайда екенін айтып қояды. Келесі күні таңертең Матильда дүкеннен қайтып келе жатқанда Норман жіберген ЭСУ жасағы оны ұстап алады. Олар оны кепілге алып, Леонның пәтеріне кіру коды бар жоғын сұрайды. Матильда әдейі қате код айтады. Полиция сол кодпен есікті қағып көргенде Леон күдіктеніп қалады. Қарулы адамдар пәтерге кірермен ешкімді таппайды. Леон кіреберістің үстінде жасырынып тұрып, есікті жауып, оларды өлтіреді. Мұны білген Норман қосымша күш шақырып, бүкіл ғимаратты қоршауға алады. Көп санды қарсыластарына қарамастан, Леон оларды біртіндеп жоя береді. Ақырында ол бір полиция қызметкерін тұтқынға алып, Матильданы босатып алады. Пәтерге қайта кірген соң Леон Матильдаға қашып шығатын жол жасап, желдеткіш шахтасына тесік ашады. Матильда оны тастап кеткісі келмейді, бірақ Леон бір сағаттан кейін Тонидің үйінде кездесуді тапсырады. Сол сәтте ол алғаш рет оған махаббатын мойындайды да қызды жіберіп қояды. Көп ұзамай ЭСУ жасағы пәтерді жарып, ішке басып кіреді. Осы арада Леон жараланған полиция қызметкерінің кейпіне еніп, байқатпай шығып кетеді. Бірақ оны Норман байқап қояды. Леон ғимараттан шығып бара жатқанда Норман артынан атып, оны өлімші етеді. Соңғы сәтінде Леон Норманның алақанына гранатаның сақинасын қыстырып, бұл Матильдадан дейді. Норман оның кеудешесін ашқанда, ішінде бірнеше граната бар екенін көреді. Сол сәтте олар жарылып, екеуін де өлтіреді. Оқиғадан кейін Матильда Тониге барып, өзін киллер ретінде жұмысқа алуды сұрайды. Бірақ Тони 12 жасар қызды жұмысқа алудан үзілді кесілді бас тартады. Леонға берген уәдесін орындап, оған аптасына $100 беріп, мектепке қайта жібереді. Бақытына қарай Матильда болған жағдайды айтып берген соң, мектеп директоры оны қайта қабылдайды. Соңғы көріністе Матильда мектеп жанындағы алаңға барып, Леонның сүйікті өсімдігін жерге отырғызады. Осылайша ол еркін өсіп, тамыр жая бастайды.